Оңтүстік Африканың солтүстік аймақтарын үздіксіз жаңбырдан кейін алапат топан жайлады. Өзендер арнасынан тасымас үшін жергілікті билік 60-тан астам шлюзді ашу туралы шешім қабылдаған. Соған қарамастан тасқын үйлер мен жолдарды шайып әкетті. Полиция табиғи апат кезінде із-түссіз жоғалғандарды іздестіріп жатыр. Құтқару операциясына ұлттық қорғаныс күштері де тартылуы мүмкін. Ал синоптиктер жаңбырдың қашан толастарын анықтай алмай отыр.